осы аптада өткен үкмет отырысында цифрландыру мен интернеттің сапасы жалы айтылды премьер министрдің өз қызметінің хабарлауынша қазақстанда ұлттық жоба аясында мемлекеттік қызмет көрсетудің 175 бизнес процесіне жаңа әдістеме бойынша реинжиниринг жүргізілді нәтижесінде қағазбастылық тыйылды реинжинеринг процесі 2025 жылға дейін барлық 5000 бизнес қамтымақ мемлекеттік қызметтерді электрондық форматқа ауыстыру жоспарға сәйкес жатыр бүгінде оның үлесі 94 -ға жетіп отыр сондай ақ мемлекеттік қызмет түрін халыққа қызмет көрсету орталықтарына бармай ақ бейне қызмет арқылы алу мүмкіндігі іске асырылды жыл соңына дейін олардың саны қырық төртке жеткізілмек ауыл шаруашылығы саласында екі мың жиырма екінші жылдың бірінші шілдесінен бастап субсидиялау жүйесі іске қосылды мұнда фермерлерге қажетті мемлекеттік қолдау жөніндегі барлық ақпарат жиналған бұл фермерлерге шығындарды отыз пайызға қысқартуға жалпы құжаттармен әуре сарсаңды қысқартуға мүмкіндік береді бұл ретте премьер министр бірқатар бағыттар бойынша бұрын белгіленген жоспарлармен мен киберкө күштердің орындалмай қалғанын атап өтті пациенттердің денсаулық жағдайын үздіксіз бақылау және проактивті медициналық қызмет көрсету үшін хелт бірыңғай эко жүйесін әзірлеу жұмыстары уақытылы жүргізілген жоқ жер мен жылжымайтын мүліктің мемлекеттік кадастрын автоматтандыру және орталықтандыру рәсімі аяқталған жоқ жалпы интернет қызметтердің сапасына қатысты сұрақтар бар алыстағы елді мекендерді айтпағанда біздің әрі қалаларымызда интернет байланыстың сапасы барлық жерде бірдей жақсы емес халықтан түсіп жатқан шағым көп егер интернет байланысы жақсы болмаса цифрлық платформалардың және ақпараттық жүйелердің пайдасы жоқ цифрлық даму министрлігі бұл мәселені ерекше бақылауда ұстауы керек